Шымкент қаласының әкімдігі үш номинация бойынша жылдың үздік жобалық кеңсесі, жылдың үздік жобасы және квазигоссектор бойынша жылдың үздік жобасы номинациялар бойынша келдік. Екінші орынды жылдың үздік жобалық кеңсесі номинациясынан және жылдың үздік жобасы квазигоссектор номинациясынан алдық. Және соңғы орнымыз, үшінші орын, бұл жылдың үздік жобасы біздің KPI монитор жүйесі алды. Бұл аталған конкурсқа біз үшінші жыл қатысып отырмыз. Мен жылдың үздік жобасы номинациясында қатысып, күміс жүлдегер атандым. Жобамның аты Шымкент, бізде Шымкент қаласындағы жаңадан құрылған Шымкент Сити мөлтек ауданының 3D турын құру. Яғни ол жерге біз 23 жылға дейін 100% игеріп, инвестиция тарту. Басты мақсат оны инвестиция тарту болып табылады. Біз осы ұйымдастырған басқару академиясына рахметімізді айтамыз. Барлық Қазақстан бойынша осы жобалық кеңсе мамандары жолықты, кеңестік, мемлекеттік басқарудың жаңа тәсілдерін көрдік, түсіндік. Ары қарай дамытуға өз үлесімізді қоса береміз ары қарай. Форумға қатысушылар, әріптестер, барлықтарыңызды мынау үлкен форумның аман есен өтуіне құттықтаймын. Жеңіске жеткендеріңіздің барлығын жеңістеріңізбен құттықтаймын. Жеңіске жетпегендеріңіз, шыңдалыңыздар. Құдай қаласа, келесі жылда болады деп ұйымдастырушылар өздерінің уәделерін беріп жатыр. Сол жерде тағы да кездесейік. Осындай додалар күшті болсын, сол кезде барлығымыз шыңдаламыз. Шымкент қаласы биыл үшінші жыл финалда. Алға, Шымкент!